Kalamı Aksunkar'dın kıyağınday. Sarsu'da kalamger Akım Iskaq'tın şarmaşılığına arnalğan Respublikalı Ğılımi Konferensiya ımdastırıldı. Konferensiyaga ziyalı kaum ökildöri katıstı. Akım Iskaq Kazakstan Respublikası Prezident Akımşılığının Jambıl oblısı boyunşa memlekettik inspektor retinde oblıstağı bastamalarga kamkorşu bolıp, Taraz kalasının 2000 jıldığın merekeleudegi ümdastıru jumıstarına belsene katıstıp, oblıs ekonomikasının damuına eleulü ülös kosta. Sarısu odandağı Aqtoğay mektebinin salınuuna da ıqpal etti. Akım Iskaq 1960 жылы 3-ші қыркүйекте Түркістан облысында дүниеге келген. Қарлығаш 90 құрбандарын жоқтау бір физиктің махаббаты, айтшы өмір, бақыт жолы, жүректегі жазулар. Адам іздеп жүрмін кітаптарының авторы. 20 жылдан астам уақыттан бері Сарысу ауданымен шығармашылық байланыста екен. Ақын оқырмандарының көпшілігі осы ауданнан. Оған дәлел Сарысулы Қалдаберді Мақашев Акым Исқаққа хат кітабын жазып, аудандық оқырмандар өз пікірлерін осы кітапқа енгізіпті. Kiyeli Sarısu mekenine hoş geldiniz deyip ayta gele, bu Sarısuluklar sizde, sizde de varlık, jazuşlarda da kalamgerlerinde önerlerini bağlayımız, okuyımız. Azgeretinde jazan köp degen ənderiniz de, o zan şağından emes, köp degen ənderiniz köpşelik, kavamın köngülüne şıkkan, süyüktüğün dayıtın ənderge aynalgan varlıklarımızda aydınlanık. Қазақ журналистикасына да қосқан үлесіңіз өте зор. Бұл жиында Алтын сандық атты Акым Исқақтың шығармашылығына арналған Көпен Әмірбектің жаңа кітабының да тұсаукесер рәсімі өтті. Бірінші осы көңілден таны кесейік біріншіден. Құтты болсын. Мынау Көпен Әмірбек дейтін үлкен азамат, ол да ордабасылық. Сарысудағы бүгінгі таңғы 8-ден басталған кездесу, сырласу оқырмандармен өте керемет өтіп жатыр. Сондықтан мына кітапхананы қатты риза болатыным, барлық кітаптарым бар екен осында. Және мынау жасаған көрмесі, кітап көрмесі, сурет көрмесі адамның жан жүрегіне ізгілікті ықпалын жеткізе білді. Сондықтан жан жақтан құттықтап келіп жатқан ағайындарға, осындағы қаламгерлерге, жазушыларға, телевидениеге, облыстық Ақжол газетіне бәріне шын жүректен алғысымды білдіргім келеді. Парламенттің бірінші шақырылымының депутаты ретінде тұңғыш рет қазақ тілінде жазылған халықтың көші-қон туралы заңының авторы. Осы заң бойынша 1 миллионнан аса қандастарымыз елге оралды. Осы заңның ықпалымен алғаш рет президент жанынан көші-қон және демография агенттігі құрылды. Әріптестері де ақынды өте талантты, жарқын адам, жақсы ақын ретінде танитынын, әрі шығармашылығы ешкімді де бейжай қалдырмайтынын айтты. Адам іздеп жүрмін мені, адамдық әліппесі және де көптеген кітаптары көптеген мынау мектептерде сабақ ретінде оқылғанының куәсі болып жүрміз. Ол деген нені береді бізге? Біріншіден әкім шығармалары, оның айтқан ойлары, тілектері, пікірлері мынау жас толқын, жас өспірім жандарды отаншылдыққа тәрбиелеу, отанын сүюге, Қазақстанды құрметтеуге, Қазақстанның бір жақсы азаматы болып өсуіне өте көп. Жиынға келген қонақтар да рухани әлемге бойлап жақсы көңіл күйде тарқасты. Жібек Жұматлағызы, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.